Тәте, мен сізге ескертіп айттым ғой. Амина, Әлібек сені көрген соң қасыңа келгені ғой. Надоели. Кеміс. Амина. Барлығы нормальный әкесі бар. Менде даже нормальный папа жоқ. Амина, басыл. Не, ұнамай тұр ма? Барлығына сен кінәлісің. Жек көрем сендерді. Сен көрмесең, көрмей ақ қой, бірақ ойнаудың қажеті жоқ. Қаза берсең терең ой, айтылған сөзің атылған оқ. Көрдім тәттісі мен аштысын, жұмсағы мен қаттысын. Құтты шақ, бірақ жаз бен көктем кетті, бітті. Қош бол, жапырақ, қош бол, жапырақ, қош бол, жапырақ. Жаз бен көктем кетті, бітті.